шашылаңға шақырамыз. Видео Райан Кулов алдарында. Оңыз Қазақстан облысын каратэ мектебін түлегі. Екінші ширек финалымыз, я Медеу Райымқұлов және оның қарсыласы көк белбеудегі болатын ол Игорь Чехмарев, Жамбыл облысының өкілі. Естеріңізге сала кетейік, бірінші айналымда бір кездесу 3 минутқа созылса, екінші айналымнан бастап ереже кішкене өзгерді, яғни ережеге өзгерістер енгізілді. Әрбір кездесу 2 раундтан тұрады, ал 1 раунд 2 минутқа созылады. Арасында үзіліс бар. Кішкене тынығып алуға. Иә, кешегіде айтқандай біз осы үшінші турниріміз енді кішкене ережесін өзгертіп осы спортшыларға және оның алдында біз татамида өткізсек екі жарысты енді осындай біздің басшыларымыз шешім қабылдап, иә, үшінші жарысымызды осы рингте өткізіп көріп қалай өтеді деп осындай не осындай көзқараспен енді өткізуде. Бастамасы жаман емес. Иә, жаман емес. Индира, сіз де кеше енді бірінші күннің жарысын көргенде де өте қызықты болып өтті. Бірінші айналымдары 1 раундтан 3 минуттық кездесу. Келесі енді екінші айналымнан бастап 2 раунд 2 минуттық сайыстар да өте қызықты болып көрінді. Менің ойымша да сол өткені өте жақсы тартыста болды, жақсы соққыларды өтіп, және спортшылар өте жақсы техникаларын көрсетті. Өйткені осы рингтіңда көлемі, мысалы, татамимен салыстырғанда бірнеше енді кемірек, және енді осында канаттың ішінде пайдасы да бар, иә, дұрыс. Біріншіден де осы енді спортшыларға өте қызықты, өз орысша айтқанда енді өз потенциалын бәрін осы сол рингте қалдыратындай сондай не мүмкіндік беріліп жатыр. Ережені де өзгеріп тұрғаны көрермен үшін қызықтырақ, каратэ іші үшін бейімделу енді қиын әрине, бірақ енді тек қана тәжірибесі толысқан спортшы ғана тез арада өзгеріске үйреніп кетеді. Иә, біріншіден енді сол ереженің ауыстырған ол көрермендерге және жанкүйерлерге, өйткені осындай міне екі раундтан өткізілетін сайыстарда өте қызықты, міне жаңа міне көріп отырсыз өзіңізде де көп қашынды нәтижелері де жоқ, осы бір екі қадам артқа басса қанатқа тіркеліп ары қарай сайыста енді жақсы өз соққыларын көрсетуде спортшылар. Енді достық спорт кешені сол жерде осы турнир ұйымдастырылған болатын, өткен болатын, жанкүйерлерге лық толды және сол бір жанкүйерлердің бірінші кездесуден ақ соңына дейін барлығы орындарынан кетпей тамашалап отырды біздің каратэшілердің өнерін. Бұл да енді бір осы жарыстың жоғары деңгейде өткен нәтижесі көрсетілімі деп айтсам болады. Енді екі спортшы әлі әтшерсек, екі спортшы бір-бірін өте жақсы таниды, жақсы бір ұлттық құрамада екеуі де. Игорьдің салмағы енді осындай халықаралық турнирлерде 84 килограммға дейін шығатын салмағы, ал Медеудікі 84-тен жоғары. Екеуі де енді ауыр салмақты спортшы, бір бірін өте жақсы біледі. Енді менің ойымша өте тартысты өтіп жатыр осы сайысымыз. Неге екі әртүрлі салмақ дәрежесінде спорттық каратэде өнер көрсететін спортшылар қазір шаршалан төрінде бір салмақта өнер көрсетіп жатыр деген сұраққа келетін болсақ, бұл жарыс ережеге сәйкес тек бір салмақ дәрежесінде ұйымдастырылып отыр, тек мықтылар қатысуға ниет білдірген. Иә, оның алдында мысалы біздің жарысымызда екі салмақ болатын, үш салмақта болатын, иә. Бірақ енді сол екі жарыстың нәтижесі бойынша осындай көзқарасымызға қарап, тек қана бір салмақ қалдырып, осы 70 килограммнан жоғары, өйткені сол осы спортшылар осындай міне қызықты тартысты және өте жақсы техникаларын көрсетіп жатыр, лақтыру әдістерін көрсетіп жатыр және қолымен аяқпен соққыларын осындай міне осы спортшылар да міне өте тырысты. Және осындай не
мықты-мықты сайыстарында көрмелеудеміз. Дәл осы сәтте қазір Бақтияр Тоқсейітов, енді Медеу Райымқұловқа қателіктерін айтып, не істеу керек екен әрі қарай айтып жатыр. Енді үзіліс кішкене екі раунд арасындағы. Спортшылардың енді қазіргі осы жарыстың енді секундантары осы Медеудің жаттықтырушы рингтің артында отырған Тоқсейітов Бақтияр және Игорьдің жаттықтырушы Сұлтанбеков Арман. Оларды енді бұрыннан шығып жүрген өздері спортшылар болған, жақсы спортшылар болған. Қазір енді осындай міне жаттықтырушылық деңгейге жеткен, жеткен енді өздерінің де осындай бапкерлік жұмысын көрсетіп жатыр. Екінші раунд басталғалы отыр. Екінші раундта бірінші секундынан бастап өте тартысты өтіп жатыр. Міне Игорьдің шабуылдарын көріп отырсыз. Екеуінде де еншілерінде бірнеше кездесуден бар осы турнир аясында, бірақ дегенмен шаршағандарын білдірмей Игорь де Медеу де белсенді өнер көрсетуде. Медеудің орындауында жақсы дзуки соққылары, яғни олардың барлығы Игорь Чехмаревтің басына бағытталған, дәл тиіп жатыр. Бір ғана соққымен шектеліп қана қойған жоқ. Екінші соққысында дөп тигізіп үлгеріп жатыр. Міне көрдіңіз, Игорьдің екі жақсы соққысы өтті Медеудің басына. Бірінші раундта Медеу өте жақсы нәтиже көрсетіп, енді бірінші номер жұмыс істеп, татамин ортасын ұстап, енді екінші раунд бойынша көрсек, енді екі спортшы орындарымен ауысты. Көбінесе енді қазір Игорь бірінші жұмыс істеп жатыр. Иә, әдетте енді бірінші раундтағы көрсетілген жылдамдықты, нәтижені әрі қарай екінші раундта сақтап қалу қиын. Көріп тұрсың, мен қазір Игорьдің тағы да бір жақсы соққысы басқа өтті, қолмен өткізген. Міне, мысалы, жас жанкүйерлер, жас спортшылар осындай үлкен турнирлерде осындай міне жақсы ересектерге қарап осындай енді нәтиже көрсетуде деп біз де үміт күтеміз болашақта. Енді кешегіде айта кеткеніміз, енді алдымызда олимпиада ойындары бар, осынша 20-шы жылдары Токиода өтетін. Тек қана енді біз келесі жылдың тамыз айын күтіп отырмыз енді. Соған енді каратэ міне осы олимпиада кірді деп осындай шешім қабылданса, әрине енді осы ақ кимононы киген қыз-жігіттер де көбейеді, жаңа бір секциялар ашылатын сияқты. Енді әлде каратэшілер үміттерін үзбейді, бұл осы шығыс жекпе-жек шеберлерін өкілдерін үшінші мүмкіндігі олимпиада бағдарламасына енуге. Енді бұл жолы бұл іс-әрекет өз нәтижесін береді деп сенеміз де үміт артамыз. Иә, кішкене уақыт қалды осы 20-шы жылға. Бізде енді біздің каратэшілерімізде енді осы ВКФ каратэсі, спорттық каратэ осы олимпиада ойындарына кіреді. Енді көріпсіз, осы сайыс өте тартысты өтті. Игорь Чехмарев 2-1 есебімен жеңіске жетті. Игорь Чехмарев жартылай финалға өтті. Оның қарсыласы әлем чемпионы Кагита Аркани болады. Жартылай финалды әрине он айлықпен берілмейтін қарсылас. Кагита Аркания.